сабақ. Саламатсыңар бы, қымбатту оқучылар. Сілерменен қайрадан жолыққаныма абдан қубаныштамын. Барыңарға ұшыл жаратылыштағыдай жағымды маңай қалай. Ұшыл маңайыз бүгінгі сабағымыздың көңілді, пайдалу жана қызықту өтесіні өбілгі түзіт. Оқу кетебін, дептер, қалем, қалем сап жана башқа оқу құралдарыңарды қамдап алғыла. Андамесе бүгінгі математика сабағымызды баштайбыз. Балдар, экранға көңіл бұрып, чекит, кесенди жана фигуралардың аталыштарын белгіленген тамғалар менен оқуғыла. А чекити, ОК кесіндісі, АБС үч бұрыштығы. Балдар, қандай де ойлайсыңар? Айлана жана тегеректі да тамғалар менен белгілеуге болулу? Оа балдар, азаматсыңар, андамесе бүгінгі тұтырған темабыз айлана жана тегеректі тамға менен белгілеу. Бүгін сабақта тегерек жана айлананың радиусын, диаметрін тамға менен белгілеуін үйренөбүз. Радиус менен диаметрдің өз ара байланышын анықтап, аға қарата тапшырмаларды атқарабыз. Балдар, бұл фигура қандай аталады? Ова, бұл тегерек. Ал емі аны құрчап тұрған чеги айлана деп аталарын білесіңер. Алардың тақ ортосындағы чекит емне деп аталады? Ова, бор-бор. Бор-бордон айлананың чегіне чейін жүргізілген кесінді емне деп аталады? Тура, радиус деп аталады. Айлананың бір чегінен екінші чегіне бор-бор арқылы кесіп өткен түс сызық емне деп аталады? Ова, диаметр деп аталады. Айлананың жете керектін бор-борын латын О, радиусын чоң же кичине R, ал эми диаметрлерін латын тамғалары менен белгіленет. Мына балдар, тегеректердің радиустарын жана диаметрлерін латын тамғалары менен белгілеуін үйрөндүңөр. Эми экранға көңіл бұрғыла. Эмнен көріп тұрасыңар? Ова, тегеректі көріп тұрасыңар. Балдар, ошол тегеректің бор-борын, радиусын, диаметрін латын тамғалар менен белгілегіле жана алардың ұзындықтарын сызғыч менен ченеп, эмнеге барабар екендігін жазабыз. Қана балдар, мен ченеп, радиус жана диаметр эмнеге барабар екендігін айтайын, асілер өз ішіңер менен салыштырғыла. Тегеректің радиусын ченебіз. Анда радиус ОК барабар 4 сантиметр. Диаметрді ченеш үшін бор-бор арқылы өткен тегеректің чегіндегі чекиттерді тұташтырған кесіндінің ұзындығын ченебіз. Анда радиус R барабар 4 сантиметр, G ОК барабар 4 сантиметр. Радиус бұл кесінде, а диаметр болса, екі кесіндеден тұрады. Демек, СД барабар, ОС қошу, ОД болса. ОС қанча сантиметр, ОД қанча сантиметр деп ойлайсыңар. Тура, 4 сантиметр қошу 4 сантиметр, барабар 8 сантиметр. Демек, СД диаметрі 8 сантиметр. Азаматсыңар балдар. Жақшы түшіндіңір деп ойлайым. Балдар, экранға көңіл бұрғыла. ОК радиусы 2 сантиметр болған айлананы тап көрсөткілі. Азаматсыңар балдар. Тура таба алдыңар деп ойлайым. Балдар, біздің күнімдік тұрмышымызда айлана менен тегеректі көп еле кездештіруге болады. Азыр видеоларға байқау жүргізгілі.
Бул видеолордон көргөнүңөрдү кайсы фигурага окшоштурууга болот? Ооба, тегерек. Азаматсыңар балдар. Келгиле балдар, азыр силер менен өтө кызыктуу тапшырма аткарабыз. Тегерек формасында кесилип, тамгалар менен белгиленген апельсиндин радиусун жана диаметрин ченеп табабыз. Сызгычты байкагыла. NA диаметри канча сантиметр экен? Ооба, 10 сантиметр. Балдар, эгер де NA диаметри 10 сантиметр болсо, OA радиусу канча сантиметр болушу мүмкүн? Эмнеге андай деп ойлойсуңар? Балдар, радиус диаметрдин жарымына барабар экендигин эске алабыз. Демек, OA жана ON радиустары 5 сантиметр. Балдар, азаматсыңар, бул тапшырма силерге абдан кызыктуу болду деп ойлойм. Эми өз алдыңарча радиусу 8 сантиметр болгон дарбыздын KL диаметрин жана OL, OK радиустарын таап жазгыла. Текшеребиз. KL барабар 16 сантиметр, OL, OK барабар 8 сантиметр. Эгер де силердин жообуңар дал келген болсо, азаматсыңар. Балдар, көрдүңөрбү? Демек, тегерек формадагы мөмө жемиштерди кесип алуу менен алардын да радиустарын, диаметрлерин табууга болот экен. Балдар, кийинки маселеге көңүл бургула. Биздин класстын окуучуларынан 10 окуучу Ажардын туулган күнүнө барышты. Кафеде радиусу 50 сантиметр болгон тегерек столго 5 окуучу отурса, анда 10 окуучу чогуу отуруу үчүн радиусу 1 метрге 80 сантиметрге барабар болгон столдордун кайсы бирине отурууга болот деп ойлойсуңар? Төртүнчү класстын окуучусу Самат радиусу 80 сантиметр болгон столго отурса болот деп айтты. Силердин оюңар кандай? Саматка кошуласыңарбы? Мен да силерге кошулам. Акылдуу балдар, 1 метр радиустагы столго 10 окуучу кенен отурат. Демек балдар, бул жерден төмөндөгүдөй жыйынтыкка келүүгө болот. Радиус канчалык кичине болсо, тегерек да ошончолук кичине болот. Радиус канчалык чоң болсо, тегерек ошончолук чоң болот. Эми кийинки сүрөттөргө көңүл бургула. Силер көчөдөн же бакчаңардан мындай гүл тигилген жерлерди көп эле көрүп жүрөсүңөр. Байкап көрсөңөр, баары тегерек формасында. Келгиле, силер да тегерек формасындагы жерди KM, AN кесинділері арқылу 2 диаметр жүргізіп, 1-дей 4 бөлікке бөлгілі. AOK бөлгіні қызыл гүл, AOM бөлгіні сары гүл, KON бөлгіні ақ гүл, MON бөлгіні көк гүл отырғызғыла. Эми экранды қарап, текшеріп көргілі. Балдар, силер да гүлдөрдү бөлүктөргө туура жайгаштыра алдыңар деп ойлойм. Азаматсыңар. Эми кийинки маселени бүгүнкү сабакта үйрөнгөн билимдериңерди пайдаланып аткарып көргүлө. Андан соң чогуу текшеребиз. Радиусу 4 сантиметр болгон айлананын диаметрин тап. Тамгалар менен белгиле. Келгиле балдар, экранды карап, өз жумушуңар менен салыштыргыла. Берилди R барабар 4 сантиметр, демек OL барабар 4 сантиметр.
DL диаметрін табамыз. Чығару. DL барабар OL қошу OD екендігін білеміз. Анда DL барабар 4 сантиметр қошу 4 сантиметр барабар 8 сантиметр. Демек, жобу айлананың диаметрі DL барабар 8 сантиметр. Егер де сілердің да жобыңар ұшындай болса, азаматсыңар балдар. Балдар, бүгінгі сабақта енне білдік? Тура, тегерек жана айлананың радиусын, диаметрін тамға менен белгілеуін үйрендік. Радиус менен диаметрдің өз ара байланышын анықтап, аға қарата тапшырмаларды атқардық. Балдар, тегерек формадағы түсті қағаздарды қырқуда, жығачтан тегерек стол жасауда, тегерек формадағы таттуларды бұшыруда, жевол болсо, пицца, нан сияқты аздықтарды тең бөліп кесуді, жана башқа жашоу тіричілігі үзде бүгінгі алған білімнер абдан пайдасы тегізет деген ойдомын. Балдар, келгілейми, дептеріңерге айлана сызып, сілерге бүгінгі сабақ қандай болды, жазып көргілі. Қызықту, ор, женіл, өте татал. Өзіңіргі тура келген бөлігін бойып қойғыла. Егерде сілерге татал болғын жерлер болсы, атыныңерден жардам сұрасаңар болып. Мен ойлой, сабағыңыз сілер үшін абдан қызықту, жана женіл, пайдалу болды. Үйден да өз алдың арча, ар қандай радиустағы айлана, тегерек сызып, тамғалар менен белгілеп машыққыла. Қымбатты оқушылар, сілер менен бір сабақ бойы бірге болғаныма абдан қубаныштамын. Кейінгі математика сабағында көрішкенше, саламатта болғыла.